Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермен, Атырау арнасының тікелей эфирінде анығында қоғамдық саяси бағдарламасы. Жалпы бүгінгі хабарымыздың тақырыбы сот сараптама институтының қызметі жайында болмақ. Студияда мен Нұрсұлтан Нұрсейіт және бүгінгі бағдарламамыздың қонағымен таныс болыңыздар. Атырау облысы бойынша сот сараптамалары институтының директоры Бегалы Күләйша Салбекқызы. Күләйша ханым, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік, рахмет. Аха, бірден сұрақтардан бастап кетейік. Енді жалпы, мына жалпы сот сараптама институты жайлы, енді көп адамдар былайша айтқанда білмей жатады бізде. Жалпы, қызметі қандай деген сияқты, қандай нақты қызметтері бар деген сияқты. Енді осы сұраққа бір жауап беріп жіберейік, ең бірінші мәлімет ретінде. Иә, әрине, рахмет. Так, Қазақстан Республикасы Әділет министрлігінің сот сараптамалары орталығының филиалы Атырау облысы бойынша сот сараптамалары институтының негізгі, яғни осы сот сараптама саласының басты міндетінің бірі ол қылмыстық, азаматтық және әкімшілік құқық бұзушылық істер бойынша сот сараптама өндірісімен қамтамасыз ету болып табылады. Яғни сарапшының қорытындысын жаңағыдай түскен, ұсынылған қаулы немесе ұйғарымның негізінде сарапшының қорытындысын беру болып табылады. Жалпы міндеті осы. Жалпы енді мына бізде Атырау облысы бойынша, енді жалпы республика бойынша 57 бағыт қамтылған ғой. Бізде осы Атырауда 38 бағыт қамтылған, Манағы. Иә, дұрыс айтасыз. Бізде негізі осы сот сарапшыларының, кешіресіздер, сот сараптама түрлерінің өзі тізілімі бар, реестр дейміз орысша айтқанда. Сол реестрге жалпы Қазақстан Республикасы бойынша 57 түрі енгізілген. Соның қазіргі таңда бізде Атырауда, Атырау өңірінде 38 түрі қазіргі таңда жүргізіліп отыр. Қайсы осы 38-нің ішінде нақты қайсысымен бізде көбірек жұмыс атқарылып жатыр? Бізде 38 түрінің ішіндегі ең көп келетін сараптама түрі ол сот медициналық, яғни тірі адамдардың жаңағы куәлендіру, сот сараптамасын жүргізу, сондай ақ мәйіттерге сот сараптамасын жүргізу және де жол көлік оқиғасы бойынша сот сараптамасы. Осы бағыттарда қазіргі таңда өкінішке орай өте көп зерттеулер жүргізілуде. Жалпы жылына қанша сараптама жүргізілді шамамен Атырау облысы бойынша? Атырау облысы бойынша 5000-нан астам. 5200, 5300. Көбісі осы мана айтып кеткен медициналық жағына қарай болар, иә? Иә, ең көп түсетін бағыт сол. Енді бізде мына моргтегі жағдайларға тоқталып кетсек, қазіргі кезде басты осы сараптаманың бізде институттың нақты қызметі осы жерде ғой. Моргке келіп тіреледі. Енді көп жұмыстар осы жерде атқарылады десек те болатын болар бізде. Бізде, иә, бізде негізі жалпы сот сараптама қызметі 2017 жылы, яғни біріктірілген сот медициналық сараптамасы мен сот сараптамасы біріктіріліп, жалпы сот сараптамалары деген үлкен орталық болып құрылған, ол Әділет министрлігіне қарайды. Және де жаңа атап өткендей, бізде екі бағытта сот сараптамасы және сот медициналық сараптамасы. Осы екі бағытта жүргізіледі. Бізде Атырау облысында, осы Атырау қаласында осы екі бағыт бойынша екі ғимаратта орналасқан. Біріншісі осы Сырымдатов көшесінде, екіншісі Сарыөзек елді мекенінде және де аудандардың барлығы қамтылады. Махамбет, Исатай ауданы, Қызылқоға, Құрманғазы, Индер, сол сияқты Исатай. Ал сол аудандардың барлығы бізге қалаға қарайды, яғни Атырау қаласына келеді. Тек қана Құлсары қаласында біздің Жылой аудандық бөлімшеміз бар. Сол жерде жаңағы сарапшымыз сот медициналық сараптама түрлерін жүргізеді. Енді бізде моргтерге қатысты қайтадан келсек, бұл жерде бізде манағы медициналық, олар енді сотқа дейінгі атқарылатын қызметтер ғой. Яғни былайша айтқанда іс ашылады да, енді сіздерсіз әрмен қарай сотқа жолданылмайды былайша айтқанда. Иә, әрине, ол дегеніміз кез келген сот біздің сараптамасының объектілері болып, ол кез келген дәлелдемелік заттар, айғақ заттар, ол мейлі тірі адам болуы мүмкін, құжат болады, және де биологиялық объектілер, немесе үлкен жаңа құрылыс нысандары, автокөлік деген сияқты осындай нысандар жаңағыдай қылмысқа қатысы бар, қылмысқа жаңағыдай несі тікелей немесе жанама қатысы бар деген сияқты дәлелдемелік заттар ол біздің сот сараптамасының тікелей объектілері болып табылады. Яғни сол объектілерге зерттеу жүргізіледі. Енді бізде мына тұрғындар қазір көбіне шатасып жатады, осы сот сараптама институты тек қана осы моргпен ғана айналысады деп. Сіз жалпы бұдан бөлек бізде атқаратын қызметтердің түр-түрі бар былайша айтқанда сараптама жасайтын. Мәселен, бізде жол көлік оқиғалары бар, одан кейін мына көлік құралдарының сот сараптама зерттеуі бар, одан кейін осылар жаңа жеке-жеке тоқталып өтсек осыларға. Иә, дұрыс айтасыз. Ол бізде жаңағы құжаттарға, сот сараптамалық құжаттарға және қолтаңбаға сот сараптама жүргізу. Сонымен қатар құжаттардың техникалық
жаңағы техникалық сараптамасын жүргізу, ол мысалы кескелген құжат бар, ол мейлі диплом болсын, аттестат болсын, оның жаңағы түпнұсқалығын анықтау. Яғни жалған немесе оригинал деген сияқты, соның жаңағы несін анықтауға негізделген ол сараптама түрі. Сондай-ақ бізде ары қарай кете беретін болсақ, сот баллистикалық зерттеу түрі бар, сот трассологиялық, яғни іздерді анықтайтын. Сонымен қатар біздің химиялық бағытта бірнеше бағыттарымыз жұмыс жүргізеді. Атап айтқанда, лакты бояу мен лак жабындары мен полимерлік материалдардың сот сараптамасы, талшықтық құралдар мен олардың жасалынған бұйымдардың сот сараптамасы, арнайы химиялық заттардың сот сараптамасы, және де есірткі құралдар мен психотроптық заттар және прекурсорлардың сот сараптамасы. Сосылай жаңағы сот медициналық сараптамадан бөлек сот сараптамаларының өзінде жекелеген бірнеше түрлері бар. Енді бізде мына құрылыс техникалық зерттеу жағында да осы сараптама жасайды екен сіздер. Бұл жерде жалпы жұмыстардың алғышарттары қандай? Бұл жерде сот құрылыс сараптамасы екі түрлі. Ол біріншісі сот құрылыс экономикалық және сот құрылыс техникалық және экономикалық болып табылады. Ол жерде жаңағы жүргізілген құрылыстың қандай да бір құрылыс нысанына жаңағыдай сметаға сәйкес барлық жұмыстар жүргізілген ба, және де оның егер де сот құрылыс тауартану деген сараптама түріне келетін болсақ, ол жерде сол құрылысқа кеткен жаңағы құнын анықтау болып табылады. Енді бізде мына есірткі құралдарын және психотроптық заттарды, олардың аналогтарын және прекурсорларды сот сараптамалық зерттеу қазіргі кезде былайша айтқанда өзекті тақырыптардың бірі. Күні кеше мәселе мына жастардың айналысып жүрген трамадол дейтін нәрсесі бар. Енді бұл күні кеше бұл есірткі заттардың қатарына кәдімгідей енгізілді заң жүзінде. Жалпы бұған дейін және де бұдан кейін атқарылып жатқан жұмыстарды айтып кете аласыз осыған қатысты? Қазіргі таңда мен сізге тікелей қосыламын. Қазіргі таңда өте белең алып жатқан, барлықтарыңызға белгілі, мына синтетикалық есірткі құралдары өте кең көлемде таратылуда. Соның ішінде осы жаңағы өздеріңізде білесіздер, әлеуметтік желілердің барлығында да жаңа блогерлерде өздері қазір үлкен осы тақырыпты қозғап отыр, яғни трамадол психотроптық заты бойынша. Бұл бұған дейін, яғни кез келген білесіздер, сіздер Қазақстан Республикасының жаңағы тізілімі бар, бақылауға жататын ескі құралдары, психотроптық заттардың тізіліміне бұл енгізілмегендіктен, яғни ешқандай жауапкершілікке тартылмайтын еді. Осы ағымдағы жылдың 7 сәуірінен бастап бұл тізілімге нақты енгізілгендіктен енді қазіргі таңда оған жауапкершілікке тартылады, яғни ол бұрынғыдай жаңағыдай ашық жаңағыдай таратылмайды деген. Жалпы енді мына бізде сараптамалар қанша уақыт алады шамамен? Әлде әрқайсысына әртүрлі уақыт бөліне ме? Сараптаманың бізде өзінің түрлері бар. Яғни жай сараптама, ол жай сараптама дегеніміз 5 күнге дейін жүргізіледі. Несі мерзімі 5 күн. Және орта сараптаманың мерзімі 20 күн. Сонымен қатар күрделі және аса күрделі сараптамалар деген болады. Олардың сараптама мерзімі заңмен бекітілген 30 күннен аспауы тиіс. Егер де жаңағыдай уақыт жетпей, немесе сарапшының өндірісіндегі жаңағы сараптаманың ауқымы өте кең болып жатса, немесе нысандарын көп түсіп жатқан жағдайда, онда тағайындаушы органның келісімімен сарапшының мерзімін, жаңағы сараптама өндірісінің мерзімін ұзартуға болады. Жалпы енді бізде барынша тез болған жақсы ғой, сотқа дейінгі процесс болып есептеледі ғой бұл. Енді әрине тез болғаны жақсы ертерек, но бізде жаңағы қазіргі сарапшылардың, біздегі бар сарапшылардың несімен жүктемесінен алғанда, ол қазіргі таңда былайша айтқанда ол мүмкін емес дүние. Осыда бір сұрақ болады, сіздерде мына жұмыс күші жеткілікті ме? Қазіргі таңда жеткілікті болғанмен жүктеме өте үлкен, нагрузка дейміз ғой орысша. Әр сарапшыға алғанда жаңағы осы сараптама құрылғаннан бері бізде сарапшылардың саны жаңағы штаттық не бойынша өзгермеген, бірақ жылдан жылға тағайындалатын сараптамалардың саны көбеюде. Яғни сәйкесінше сарапшылардың жүктемесі жылдан жылға ұлғайып отыр. Одан кейін мына бізде жануар тектес объектілерді сот сараптамалық биологиялық зерттеу дейді. Бұл мына осы жануарларға жасалып жатырған қазсандық осылардың барлығын жатқыза аламыз ба осыған? Бұл жерде жаңағы қазіргі таңда мынау қызыл кітапқа енгізілген, аулауға немесе жаңа атуға тыйым салынған жаңа киік деп атамыз, сосын жаңағы балықтың түрлері, солар жаңағыдай олардың биологиялық түрін, жаңағы қандай балықтың түріне жатады және ол қандай тәсілмен ауланған деген сияқты сұрақтарды шешеді.
Түсінікті. Енді бізде мына сот сараптамалық психологиялық криминалистикалық зерттеу дейтін бар екен. Бұл енді тікелей бізде полицейлерімізбен қатысы бар шығар, әлде бөлек пе? Бұл психолого-криминалистикалық деген сараптама түрі бізде қазіргі таңда бұл тек қана жаңағы порнографиялық сипатта ғана бізде жүргізіліп жатыр. Осы алдағы уақытта жоспарланып отыр. Біздің сарапшы тағымдамашымыз осы бағыт бойынша дайындалып, осы келесі айда біліктілік емтиханын тапсырады. Яғни ол бойынша жаңағы сотқа дейінгі сұрақ-жауап алу кезіндегі жаңағы бейнебаянға жүргізетін сараптама түрі. Яғни алдағы уақытта қосылатын болады. Одан кейін жәбірленушілерді, айыптаушыларды және басқа да адамдарды жалпы сот сараптамалық зерттеу дейді. Бұл екеуі бөлек нәрсе ғой, мына айтылған. Ол бұл да медициналық сараптама жатады, яғни медициналық сараптаманың ішіндегі комиссиялық сараптама деп жатады. Ол жерде жаңағы бірнеше екі немесе одан да көп сарапшылардың комиссиясымен құрылған күрделі, аса күрделі медициналық сараптамалар, яғни жаңағы не общественный резонанс дейміз ғой орысша айтқанда, аса қоғамдық жаңағыдай не тудырып жатқан және де несі қылмыстық санаты жағынан өте жоғары сондай сараптамалар жүргізу кезінде жүргізетін аса күрделі комиссиялық сот медициналық сараптама түрі. Иә, енді бұдан кейін бізде мәйітті жалпы сот сараптамалық зерттеу түрі бар. Бұл жерде енді көбірек тоқталайық. Жалпы мәйітті сараптау, сараптама беру жұмыстары бізде қалай жүреді? Кезең-кезеңмен айтып өте аламыз ба? Бізде мәйіттің сот сараптамасының негізгі мақсаты оны жүргізудің. Яғни зерттеуге ұсынылған мәйіт мәйіттің өлім себебін анықтау. Яғни ол қандай жағдайда өлім жайты болған, яғни ол өздігінен өлді ма, немесе кісі қолынан ба деген сияқты, яғни қандай өз ауруынан ба деген сияқты, ол жерде ең бірінші біздің шешетін сұрағымыз, яғни өлім себебі. Жалпы мәйіт біздің сот медициналық сараптамасына түседі, одан кейін жаңағы бізде ол бойынша тәулік бойы жұмыс жасалынады, тәулік бойы біздің кезекші сарапшыларымыз бар. Сол сарапшылар қабылдап, өздерінің белгіленген уақытта 30 күннің ішінде жаңағыдай сараптаманың қорытындысын береді. А мәйітті сол жаңағыдай келіп түскен күні зерттеуін жүргізіп, мәйітті туған туысқандарына қайтарады. Осы бізде тұрғыннан келіп түскен сұрақ бар. Мәйітті неге көбірек ұстайды, уақытында ала алмай жатамыз дейді? Ол жағдайлар бізде орын алған кезде, мысалы, кейде жағдай болады, үлкен жаңаға жол көлік апаты ұшырап, бір жол көлік апатынан өздеріңіз есіп жатсыр, 6 адам, бір үйден 5 адам жаңаға қаза тапқан кезде, жаңағы әр мәйітті ашып зерттеуге примерно 3-4 сағат өткен кезде, сол кезде жаңағыдай уақыт жағынан өте аз болғандықтан жаңағы кішкене тұрғындардың жаңа күтуіне тура келеді. Біз былай айтқанда басқа кездері сол бүгін түскен мәйітті бүгін беруге жұмыстанамыз. Кей жағдайда ғана жаңағыдай көбейіп кеткен жағдайда онда ертесіне алу мүмкіншілігі бар. Енді осы тұста бізде мәйіт сақтайтын орындардың қазіргі кезде техникалық жай-күйі қалай, жабдықтау жағы? Иә, техникалық жалпы құрал жабдықтарға келетін болсақ, мәйіттер арнайы тоңазытқыштарда сақталынады. Ол бойынша бізде осы Сарыөзек елді мекенінде орналасқан біздің мәйітханамыз, ол жаңағыдай 2020 жылы құрылыс аяқталып бізге жаңадан берілген, яғни жаңа ғимарат толықтай барлық құрал жабдықпен, тоңазытқышпен, барлық жаңа заманауи жиһаздармен, техникалармен жабдықталған, яғни барлық зерттеуге қажетті құрал жабдықтармен толық қамтылған. Жақсы, енді қылмыстық, азаматтық және әкімшілік іс материалдары бойынша сот медициналық сараптамасы. Бұл енді бір-біріне өте қатты ұқсайды екен. Манағы жоғарыда айтып кеткендермен бір ұқсастықтар бар ма бұның? Жаңағы айтып кеткенім ғой, бұл именно осы жаңа сіз айтып отқан бағыт комиссиялық сараптама бізде. Бұл сот медициналық комиссиялық сараптама, яғни аса қоғамдық резонанс тудырған, немесе бір жаңа спорный шешілмейтін даулы мәселелер болған жағдайда, немесе жаңағыдай емдеген дәрігердің шешімімен келіспеген жағдайда, сондай жағдайда сарапшылар комиссиясына тағайындалады. Бұл жерде міндетті түрде жалғыз сарапшы емес, міндетті түрде кем дегенде екі сарапшыдан құрылған комиссия жүргізеді. Одан кейін сот химиялық, токсикологиялық, сот психиатриялық, психологиялық сараптама дейтін түрлері бар екен. Жалпылай тоқтап кетсек осы арада. Ол жол сот психиатриялық, психологиялық сараптама көбінесе бізде кешенді түрде жүргізіледі. Яғни кез келген жаңағы зерттеуге ұсынылған нысан, ол жерде адам болып табылады. Яғни адам
бұрын жаңағыдай психикалық ауруға шыраған ба, немесе қазір таңда сол аурумен аурады ма, жалпы жай психикалық күйін анықтау, немесе физикалық аффекте болған ба деген сияқты жаңағыдай жай күйін анықтау болып табылады. А химико-токсикологиялық сараптама ол адамның немесе кез келген бізге ұсынылған қанның құрамында есірткі құралдарының немесе алкогольді ішімдіктердің, спирттік жаңағы ішімдіктердің несі соның құрамында бар ма, осы сұрақ шешеді. Түсінікті. Енді өзіңізде білесіз, жалпы біздің облысымыз өндірістік аймақ, мұнайлы өлке. Енді осы тұста біздің манағы жанар жағар майымыз бар, осы мұнайлы жаңағы құрамдас нелеріміз бар, өнімдеріміз бар, мұнай өнімдері. Жалпы осы бағытта қандай жұмыстар атқарылмақ шалдағы уақытта? Өте маңызды, өте жақсы сұрақ, рахмет. Бәрімізге белгілі, біз Атырау облысы өлкесі, облысы мұнайлы өлке. Яғни өкінішке орай бізде қазіргі таңда бұл бағыт бойынша мұнай өнімдері және жанар жағармайдың сот сараптамасы қазіргі таңда жоқ. Бірақ біз бұл бағыт бойынша екі сарапшы тағылымдамадан өтіп, осы жаңа алдында айтып кеткендей, осы алдағы уақытта, келесі айда, яғни буквально біліктілік емтихан тапсырады. Бәрі ойдағыдай өткен жағдайда, яғни алдағы уақытта бір айдан кейін бұл сараптама түрі қосылатын болады. Біз осы жерден сізге тағы тоқталып кетейін. Осы біздің қазіргі таңдағы, осы біздің именно Атырау облыс бойынша сот сараптама институтының басты бағыт алып отқан екі бағытымыз бар. Қазіргі таңда осы сот сараптама ішіне басты назар аударып, яғни осы мұнай өнімдері бойынша, сонымен қатар бәріңізге белгілі аймақ экологиялық жағы қуантарлықта емес, сол себептен осы экологиялық сот сараптаманы дамыту бізде қазіргі таңда басты назарға алып отырмыз. Яғни осы екі бағыт бойынша бізде жаңа айтып кеткен 38 сараптаманың түріне тағы да жаңа сараптама түрлері, яғни жаңа болғанда біздің Атырауға бұрын болмаған сараптамалар жаңа іске қосылады. Осы екі сараптамадан бөлек тағы да психологиялық, криминалистикалық, фототехникалық сараптамалар төрт бағытта жаңа түрі, Атырау облысында жаңа түрі да, а негізі жалпы тізілімде бар ғой. Сол бағыттар бізге іске қосылатын болады. Алдағы уақытта ойлаймын, бұл өте аса жаңағы бізде сұранысқа ие сараптама түрлері болғандықтан жаңағы жақсы бағытта осыны ары қарай дамытудың жолдарын қарастыратын боламыз. Енді бұл жаңағы мұнай мен экология түсінікті. Енді бұған жаңағы сұраныс болғаннан кейін жалпы бұл бағыттар қосылғалы отыр. Ал мына фототехникалық және де одан кейін мына екінші айтып кеткен бағытыңыз, бұларға да бір сұраныс сондай туындап отыр ма? Өңірімізге бір қажетті деген. Иә, фототехникалық сараптама бұрында қажеттілік болмаған шығар. Өйткені қазір білесіздер, сергек, сосын кез келген жаңағы ғимараттарда, дүкендерде, немесе жай ғана жеке адамның үйінің алдында қазіргі таңда көбінесе жаңағы бейне бақылау құралдары көп та. Именно біздің осы фототехникалық сараптама бейне бақылау, фото, соған қарай сол нелерге жұмыс жүргізеді, зерттеу. А бұрынғы кезде ондайлар өте аз болды ғой. Яғни біз көшелердің барлығында бейне бақылаумен неғылмаған, қамтылмаған. А қазіргі таңда былайша айтқанда әр жер осы бейне бақылауға қамтылған болғандықтан жаңағы сол жерде орын алған қылмысты ашуға осы фототехникалық сараптаманың зерттеуі өзінің септігін тигізеді. Иә, бұл енді бір жағынан айта кету керек, бір жағынан бізге керек дүние фототехникалық. Енді күні кеше естіген боларсыз, әлеуметтік желілерде қоғамдық резонанс туғызды. Жаңағы бір бойжеткен қызымыз көпірден секіріп кеткен болатын. Осының біз жаңағы камераның көмегімен анықтаған секілді біздің, иә, полиция қызметкерлері. Иә, жеке тұрғынның үйінің жаңағы үйі, ол кісі үйінде болмай кейін де келіп, иә. Жалпы осы фототехникалық тұрғыға жатқызуға болады ғой, иә? Енді ол кезде бізде ондай сараптама қазір таңда жоқ, но жаңағы жалпы фототехникалық дегеннің айтып өткенімдей фотосуреттер мен бейне бақылау жаңағы нәтижесін жүргізетін сараптамалар. Түсінікті. Енді бізде бұлардан бөлек ақылы қызмет түрлері бар. Бұлар туралы айтып кете аласыз ба, бір-екі ауыз? Иә, мен жаңа осыған дейін басты бағыт міндеттерге тоқталып өтсем, одан осы міндеттерден бөлек, яғни біздің бұл мемлекеттік тапсырыспен орындалатын сараптамаларда жаңағы органдар, мейлі ішкі істер министрлігі болсын және де басқа да соттар болсын, солардан бізге түсетін ұйғарымдар мен қаулылардың негізінде жүргізетін, яғни жалпы мемлекеттік тапсырыспен жүргізетін сараптама түрі де біздің ол басты міндетіміз. Одан бөлек бізде мамандандырылған арнайы ғылыми жаңағы зерттеулер жүргізіледі. Ол ақылық қызмет түрінде жүргізіледі. Қазақстан Республикасы Әділет министрінің, вице-министрінің жаңағы бекіткен прескурант дейді, зерттеулердің құны бар арнайы белгіленген. Соған сәйкес және де
берілген өзінің жаңа ережесі бар, сол ережеге сәйкес жүргізіледі. Ол жерде, жалпы тұрғындарға қажетті, күнделікті, тұрмыста қажетті жаңағы өздерінің бұрынғыдай органға жүгінбей, жаңағыдай өтініш білдіріп, сотқа жүгінбей, тікелей жеке тұлға кез келген бізге жаңағыдай өзінің өтінішін білдіру арқылы тікелей осы қызмет түрін алуға қазір мүмкіндік бар. Түсінікті. Иә, қадірмен телекөрермен, анығында қоғам саяси бағдарламасы тікелей эфирде өтіп жатқан естеріңізге саламыз. Егер де бүгінгі тақырып бойынша қояр сауалдарыңыз болса, 95-68-26 байланыс нөмірімізге хабарласып қойсаңыздар болады. Аудандарымыз үшін қала коды 871-22, немесе 872-027-84-02. WhatsApp әлеуметтік желімізге өз сұрағыңызды жазбаша түрде жолдасаңыз, біз сізге міндетті түрде жауап береміз. Еске сала кетейік, бүгінгі хабарымыздың тақырыбы сот сараптама институтының қызметі. Енді бізде бұдан кейін тауартану зерттеу түрлері бар екен. Яғни бұл жаңағы бізде бракованный деп жатады, сондай тауарлар келе ме? Иә, дұрыс айтасыз. Кез келген, біз білесіздер да, кез келген тұлға, кез келген азамат өзі жаңағыдай жаңадан сатып алған тауарын, яғни затын жаңағы қорабында немесе өзінің кітапшасы болады арнайы, сонда көрсетілген техникалық көрсеткіштеріне сай келмей жатса, немесе қандай да бір ақауы болған жағдайда, онда ол сот тауартану сараптамасын арнайы қызметін алуға болады. Ол жерде жаңағы сарапшы оның жаңағы техникалық сәйкестігін анықтайды, сонымен қатар оның жаңағы құнын анықтап береді. Тауарлық қазіргі таңдағы нарықтағы құнын анықтап береді. Енді бізде мына жол апаттары орын алады ғой, мәселен. Сол кезде мына бізде автокөлікті қайта қалпына келтіру деген сияқты сотқа дейінгі осы сараптамалар өтеді. Жалпы бұл бойынша атқарылған жұмыстар қандай бар? Жаңағы осы жаңағы мамандандырылған қызметке тоқталатын болсақ, кез келген жаңа қазірде айтып кеттім, тұлға немесе тұрғындар, қала тұрғындары, облыс тұрғындары жол көлік апатынан кейін өзінің автокөлігіне қандай да бір зақым келеді ғой, сол келген зақымды қайта қалпына келтіру жұмыстары, жөндеу жұмыстарына кететін, яғни қай бөлшегі, мысалы зақымданса сол бөлшегіне жаңадан бөлшек алу, немесе соны ары қарай жөндеу деген сияқты қалпына келтіру жұмыстарына кететін құнын анықтап береді. Сол бізде автотауарлық сараптама деп аталады. Ол сол құнын, сол жаңа қызмет түрін кез келген жаңағы тұрғын өзі өтініш білдіру арқылы өзіне қажет жаңағы сарап маманның қорытындысын ала алады. Бұл енді кез келген жол көлік оқиғасы ғой бізде. Мәселен, бізде мына қысты күндері мекен жаңағы жоғарыдан қар түсіп кетіп жатады көліктің үстіне. Сол кезде жаңағы тұрғындар делдал оқып жатады, жаңағы резонанс туғызып, көлікті енді кім жөндейді деген сияқты. Осы қандай жалпы сот сараптама жүргізеді ғой? Иә, ол жерде ең бірінші жаңағы көлікке қандай зақым келтірілді, яғни сол келтірілген зақымның құнын анықтап береді. Егер де ол жаңағы бір кісіге жаңа тұрғын үй болатын болса, жаңағы кімге қатысты болатын болса, жаңа келтірілген зақымның несі иесі табылған жағдайда сол кісі оны өндіріп беретін болады. Енді бізде мына мәселен көршінің пәтерін су басып кеткен жағдайлар болып жатады. Бұл енді мына құрылыс зерттеуге жатқызамыз ғой біз, иә, сараптама түрлері. Иә, құрылыс тауартану сараптама түрлері жатады. Ол кезде мысалы бізде көп қабатты үйлерде білесіздер, тұрғындар кейбір жағдайда жаңағыдай судың өшіп қалу жағдай кезінде, немесе үйде адам болмаған жағдайда суды қосылып қалып қайтан суды жіберген кезде жаңағы көршінің төменгі қабаттағы көршіне жаңағы судың өтіп кетуі салдарынан жаңадан жасалынған, немесе жалпы үйдің ремонты дейміз ғой, жаңағы үйдің несі әр бұзылған жағдайда, яғни кез келген сол тұрғын бізге не бере алады, өтініш бере алады. Сол өтініш арқылы біз сол жаңа қандай залал келтірілді, қаншалықты көлемде, және де оған кететін қалпына келтіру, жаңа айтып кеткендей жөндеу жұмыстарына кететін құнын анықтап беретін боламыз. Сол анықтап берген құнынан ары қарай жаңағы көршісінен ол оны залалдың құнын өндіріп ала алады. Енді бізде автокөлікке қатысты сұрақтар өте көп. Осы автокөліктің шанақ нөмірінің түпнұсқалық жағдайы, жаңа күмән келтіретін жағдайлар болады. Бұл кезде жаңағы сіздің сараптама орталығына жүгінуге бола ма, мәселен? Әрине, әрине болады. Ол үшін тек қана тұрғынға өзінің жеке куәлігін және де автокөліктің жаңағыдай техникалық паспорт дейді ғой, сонысын алып келсе жарайды. Сол екі құжатпен, мысалы бізде қазір кез келген нені
автоколик сатып алған жағдайда, оның жаңағы шанақ номер, кузовтың номер дейді орысша айтқанда, шанақтың номерінің жаңағы түп нұсқалығы, яғни өзінің заводской бұрынғы соған сәйкес келеді ма деген, сондай жаңағы зерттеудің түрін алады, ол сот трассологиялық сараптама жүргізеді, және де осы не қызмет түрін кез келген тұрғын жаңағы екі құжатты ұсыну арқылы бізден алады. Иә, бұл енді осы бізде қызмет түрі де біздің Атырауымызда өте бір өзекті қызмет түрі болады. Себебі бізде шетелдік автокөліктер көп қой, жаңағы заңсыз орнатып тастап жатырған. Жақсы, енді бізде жаңа айтып кеттік, 57-нің әзірге тек қана 38 бағыты қамтылған деп. Ал манағы қалған бізде ар жағында бір неше қалды? 12-сі қалды ма? Сондай қалған бағыттары біздің Атырауға қажет етпейді ме? Осы жаңа қалған бағыттарды. Әрине қажет ететін түрлері бар, бірақ өкінішке орай ол бағыттарды жүргізе алатын бізде мамандар өте тапшы. Мысалы, ол білден бір айтып кететін болсам, не бойынша жарылғыш өрт кезінде және жарылыс болған кезіндегі сараптама түрі, ол өте жаңағы өзекті мәселе, сол себептен ол бағыт бойынша бізде жаңа қажет, но маманның жоқ болуына, яғни ондай кадрдың тапшы болуына байланысты, біз қазіргі таңда ол бағытты ашуға ешқандай мүмкіншілік болмай отыр. Осындай маманның тапшылығына байланысты, әрине, қажет, бірақ соған қарамастан, мен жаңа атап өткендей, 38 түріне тағы да жақын арада 4 түрі қосылатын болады. Ал мәселе, манағы өзіңіз айтып кеттіңіз, жарылғыш түріне қатысты бізде жоқ дедіңіз. Мәселе, сондай жағдай орын алған жағдайда қалай болады бізде? Ондай орын алған жағдайда, онда міндетті түрде нысан объект бізде Атырау қаласында орналасса, онда басқа аумақтық бөлімшелер бар. Бізде осы Қазақстан бойынша 19 облыста, яғни 3 қала, 16 облыста сол жерден кез келген жаңағы біз сияқты институттан сарапшыға тағайындауға болады. Осылар осын Атырау қаласына іссапарға келіп, соны жаңа зерттеуді жүргізіп береді. Түсінікті. Енді бізде осы тұрғындар сіздерге қалай жол болады? Мүмкін сіздермен жаңа хабарласа алатын әлеуметтік желілерде бір жаңағы парақшаларыңыз сондай бар ма? Немесе жаңағы бізде мәселен салық түрлерінде е-салық деген программалар ол жақта сіздерде сондай бір белгілі бір программа бар ма? Бізде орталықтың негізгі веб сайт дейміз ғой, сондай сайты бар, forensic.kz деген. Сол сайт арқылы ол жерде бізде жүргізілетін сараптама жалпы осы сот сараптама орталығында жүргізетін сараптамалардың тізбесімен және де әдістемелік құралдармен, сонымен қатар осы орталықта бүкіл Қазақстан бойынша болып жатқан жаңалықтармен толықтай сол жаңағы сайт арқылы көріп кез келген азамат танысалады. Сонымен қатар біздің өзіміздің Атырау облысы бойынша сот сараптама институтының әлеуметтік желілерде бар, ол Инстаграм және Атырау ИСИ Атырау, ССИ Атырау деген жаңағы Инстаграм және Фейсбук желілері бар. Сол жерде бізде болып жатқан жаңалықтармен, қандай да бір елеулі орын алып жатқан оқиғалармен бөлісіп отырамыз. Және де жүргізіліп отырған сараптама түрлеріне жеке-жеке тоқталып түсінік беріп отырамыз. И сол жерде біздің барлық анықтамалық телефон номерлері, мекенжай толық жазылған. Ал бізде мына біздің аудандарымыз бар. Жалпы бұлар қалай қамтылған облыс деңгейінде? Аудандарда өкінішке орай бізде 7 аудан бар, 7 ауданның 6-ы қазіргі таңда бізге келеді, облыс орталығына, қалаға келеді. Тек қана бір ғана ауданда, жаңа айтып кеткендей, Жылыой ауданында ғана бөлімшеміз бар. Құлсары қаласында болар, иә? Ол жерде де орталығында ғой. Иә, Құлсары қаласында. Иә, сіздерде одан кейін е-сараптамалық ақпараттық жүйесі бар деп естідік. Бұл жалпы атқаратын қызметі қандай? Қазіргі таңда білесіздер, осы былтыр ғана мемлекетіміздің жаңа президентінің 847-ді ұмытпасам жарлығы бойынша, яғни мемлекеттік аппараттың қызметін бюрократиядан арылту бағытына, арылту мақсатына сәйкес жүргізіп жатқан жарлыққа сәйкес сол жерде екінші бөлімі, ұмытпасам, шатаспасам, сол екінші бөлімінде басты айтылып кеткен, яғни осы мемлекеттік мекемелерде аппараттың қызметін жаңағы цифрландыру бағытына. Бұл цифрландыру кезінде, яғни уақытты ұтымды тиімді пайдалану, сол сияқты есептілікті, қағаз басылықты жою, және де мынау екі әр жерде орналасқан жаңағы мекемелер бір-біріне жаңағыдай жолдау арқылы барып емес, уже электронды түрде цифрландыруға көшіру деген сияқты нақты назар аударылған. Сол осы неге де сәйкес бізде қазіргі таңда орталықпен е-сараптама ақпараттық жүйесі қосылған. Ол ақпараттық жүйесі қазіргі таңда пилоттық жобада қызмет атқарып келеді. Ол жерде Ішкі істер министрлігінің е-қылмыстық іс
және соттардың етөрелік деген осы үш бағытта интеграция арқылы сараптамаға электронды түрде материалдар жолданады, яғни қаулылар мен ұйғарымдар. Сол қаулылардың негізінде біздің жаңа сарапшылар өздерінің зерттеуін жүргізіп, сәйкесінше сарапшының қорытындысында осы электронды түрде, яғни біздің мекемеге келмей-ақ, электронды түрде бізде жолдап отырамыз, интеграция арқылы осы органдар, яғни сараптама тағайындаушы органдар осындай мүмкіндікке ие болып отыр. Енді мына біздің күнделікті тұтынып отырған азық-түлік тауарларымыз бар. Осыған қатысты бізде сараптамалар сондайлар жүргізіле ме? Мәселен, жаңағы жарамдылығы өтіп кеткен нәрселер болады, адам өміріне қауіп келтірген сияқты. Осындай бір жағдайларға қатысты сараптамалар бар ма бізде жүргізіледі? Иә, азық-түлік немесе азық-түлік емес тауарларға да бізде жүргізіледі. Тауартану қызметі сараптамасы ол бойынша яғни неге ГОСТ-қа сәйкес келеді ма, жарамды ма, жарамсыз ба, және ГОСТ-қа сәйкес келеді ма, сонымен қатар құнын анықтау. Осы сұрақтар шешіледі. Ондай сараптама түрі де бар. Ал енді былай рейдтік шаралар ондай ештеңе жүргізілмейді ғой сіздерде, иә? Тексеруге шығу деген сияқты. Жоқ, біз тәуелсіз сарапшылармыз, біз ондай ешқандай неге Яғни келіп түседі, сол нәрсені қарап, әрмен қарай сотқа жолдауға ықпал етесіз. Тек қана бізге ұсынылған жаңағы қаулының ұйғарымының негізінде бізге ұсынылған объектілерді зерттейміз. Өз бетінше бізде сарапшылар жаңағыда дәлелдемелік құжаттарды жинау, өз бетінше жаңағы зерттеуге қажетті материалды жинауға оның құқы жоқ. Түсінікті. Енді бізде мынандай бір түрі бар екен, лакты бояу материалдарын, жабындар мен полимер материалдарын сот сараптамалық зерттеу дейді. Бұл қалай, түсіндіріп өте аласыз ба? Әрине, кез келген екі машина соқтығысқан жағдайда, біз білесіздер да, ол машиналардың жаңағы немен лакты жабындысы болады, покрытие дейді. Сол мысалы өзі ол жерде шешілетін сұрақ, яғни бір-біріне машина краскасы бір-біріне енген кезде екі соқтығысқан машинаның жаңағы ең бірінші осының жаңағы несін анықтаймыз, яғни зауыттық бойылған ба, немесе қолмен бойылған ба. Ол жерде оның өзін ажыртатын нелер бар, әдістері бар. Зауыттық болған кезде жаңағы ненің лак бойы жабындарының арасындағы бетті қабаттарының саны бірдей болу керек, сосын бір тегіс болу керек, жаңағы қайталануы әр, мысалы жаңағы грунтовка, шпаклевка деді, солардың қайталануы жаңағыдай бірдей болып келеді. Ал егер қолмен бойылған жағдайда оның қайталануы әртүрлі, немесе беті тегіс емес, немесе жаңағыдай несі қалыңдығы бір жерде өте көп, или бір бірімен жабысу адгезия дәрежесі өте төмен болып табылады, яғни тез жұлынады, тез сынғыш болып келеді да. Ал зауыттықта ол жалпы жаңағыдай өзінің кезегімен, өзінің әдісімен дұрыс жасалынған болады. Сонымен қатар жаяу жүргіншіні жаңағыдай қайғылы оқиғалар болып отырып, жаяу жүргіншіні қағып кеткен кезде жаңағы оқиға болған жерде, немесе жаңағы жаяу жүргіншінің киімінде жаңағы автокөліктің күмән тудырған автокөліктің жаңағы көп жағдайда болады, бізде білесіздер, қағып жаңағы оқиға болған жерден бой тасалап қашып кеткен жағдай болады да. Сондай жағдайда анау жаңағы бала адамның киімінің ішінен жаңағыдай машинаның автокөліктің жаңағы сынықтары нелері кесінділері табылып жатады. Сол кесінділер арқылы ары қарай ана күдікті машинаны іздеуге көмегін тигізеді. Иә, одан кейін енді спирт құрамында сұйықтықтарда сот сараптамалық зерттеу түрі бар. Бұл қалай жүзеге асады? Ол жерде де спирт құрамында сұйықтықтар деп барлық спирт құралдарын айтады, спирттік ішімдіктерді. Ол жерде жаңа өздеріңіз білесіздер, арақ, шарап, бірнеше сыра, солардың барлық түрлері. Ол бойынша бұл жерде де дәл осылай қай түріне жатады, және де жарамсыз ба, жарамсыз ба, сонымен қатар ГОСТ-қа сәйкес келеді ма. Өзінің арнайы, олардың әрқайсысын өзінің бекітілген ГОСТ болады. Мемлекеттік стандартқа сәйкес келеді ма? Сол бойынша сол сұрақтарға толық жауап береміз. Ал шаруашылық операцияларда сот сараптамалық зерттеу? Ол төрт бағыт бар. Ол жерде бізде жаңа бюджет, не бухгалтерлік дейді, қаржы несиелік дейді. Бұл бағыттардың төртеуі де осы экономикалық қаржы несиелік нелерге жаңағыдай бағытталған. Біздің экономикалық сараптаманың түрлері, төрт түрі бар. Енді бұлай қарап отырсам, мен жерде мана жануар тектестерді айтып кеттік, енді бізде өсімдік тектес объектілерге де бөлек жаңа сараптама жүргізіледі екен. Бұл қалай? Сол жаңағы айтып кеттім осы алдында, тура жануарлар сияқты тоже қызыл кітапқа енгізілген, қызғалдақ, сол жаңағы бар ғой. Атырауда енді көп жиі кездеспейді, бізде осы жануар тектес көбінесе жиі тағайындалатын жануар тектес, өсімдік тектес өте сирек. Өсімдіктерге де бір заң шығарып қойды ғой қазір, жұлуға болмайтын өсімдік түрлері бар, иә, үлкен штраф.
Жақсы, енді біздің осымен сұрақтарымыз тәмамдалып қалды. Жалпы алып қосарыңыз болса, бүгінгі тақырып бойынша алдағы атқарылатын жұмыстар және жаңашылдықтар болса, айтып өтуіңізге болады. Иә, жаңағы цифрландыру бағыты бойынша осы е-сараптама ақпараттық жүйесі қазіргі таңда басты назарға салып отырмыз. Ол бойынша осы ағымдағы жылдың 1-ші ақпаннан бастап барлық сараптама түрлері, яғни барлық келіп түскен құжаттар сараптамаға барлық түгелде енгізіліп, сол бойынша біз толығымен жұмыс атқарып жатырмыз деп айта аламын. Яғни ол кез келген сарапшының уақытын үнемдеуге және де тағайындаушы органмен жаңағыдай байланысты орнатуға өзінің жаңағы септігін тигізіп отыр. Және де кез келген сараптама тағайындау барысында бізде бір мәселелер кездесіп жатады, яғни сұрақтардың дұрыс қойылмауы деген сияқты, немесе жаңағы сарапшының құзыр шегінен асып кету деген сияқты, сондай мәселелер осы жерде дер кезінде жаңағыдай оңай өз шешімін тауып жатады. Енді бізде мана эфирдің басында айтып кеттік, осы сіздердің салаларыңызда жұмыс күшінің жеткіліксіздігі бар дедіңіз, яғни кадр тапшылығы. Жалпы осы бір жаңа кадр тарту, сарапшылар тарту ойда бар ма? Басқа немесе бір даярлау деген сияқты. Әрине, бұл бойынша бізде жүйелі түрде, тек қана бізде Атырау өңірінде емес, еліміздің барлық осы аумақтық бөлімшелерінде жүйелі түрде бұл жұмыстар атқарылды. Ол бізде мынау өзіміздің Атырау облысында, Атырау қаласында орналасқан жоғары оқу орындарымен арнайы бір меморандумға тұру арқылы сол жерде бітіруші түлектермен кездесулерге қатысып, және де мынау бос орындар жәрмеңкелеріне қатысамыз. Сонымен қатар мынау облыстық қалалық жұмыспен қамту орталығы, солармен біз үнемі байланыстамыз. Бізге қандай мамандар қажет, біз жаңағы еңбек кезет деген не арқылы, әлеуметтік желі арқылы біз өзіміздің немізді жүйелі түрде күнделікті салып отырамыз. Және олар жаңағыда тіркелген, жұмыссыз тіркелген мамандар бізге келіп, барлық жаңағы талаптарға сәйкес болып атса, ол неден біз бірнеше адамдарды жұмыспен қамтыдық. Ал енді қазіргі кезде бізде қанша сарапшы бар өзіміздің облыс бойынша, және де қаншасы керек болып отыр? Бізде жалпы сарапшылардың жалпы алған кезде 34-35 облыс бойынша ғой. Иә. Ал не бойынша? Қазір медициналық сараптама бойынша бізге 3 сарапшы қажет. Қалған сот сараптамасы бойынша толық жаңағы штатты толық қамтып отырмыз. Иә. Жалпы енді бізде қазіргі кезде азаматтар қызығушылық танытып отыр ма осы салаға? Мәселен, осы сот сараптамалық осындай бір маман боламын деген сияқты. Я жоғары оқу орындары кейбір жаңағы студенттер бізге стажбеден өтуге, немесе жалпы біздің жаңағы жұмыс өндіріс барысымен танысу үшін жаңағы бізбен келіп көрген кезде жаңағы қызығушылық танытты, әсіресе студент жастар жаңағы қызық деп жұмыстегілер келеді. Яғни сол практиканың барысында қызығушылық танытып, бізге жаңағы жұмысқа қалып қойғанда жағдайлар бар, жаңағы біздің жұмысқа жұмыспен қамтылған. Иә. Бірақ көбінесе біле бермейді. Біз өзіміз жаңағы таныстырамыз, жаңағы бос жәрмеңкелер несіне қатысып, өзіміз біздің бағыт бойынша сондай жұмыстарды үнемі үздіксіз жүргізіп отырамыз. Сонда енді бізде бір тұрғынымыз алиментке қатысты сұрақ қойып жатыр екен. Жалпы біз бұл сараптамалар жата ма, алимент өндіру деген секілді? Жоқ, бізде алиментке ешқандай біздің қатысымыз жоқ. Оған ешқандай қатысарымыз жоқ, иә? Алиментке қатысымыз жоқ. Түсінікті, жақсы. Күләша Салбекқызы, енді біздің эфирімізге келіп осылай сұхбатыңызды беріп жатқанымыз үшін сізге көп-көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта тек қана жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Көп-көп рахмет. Иә, қадірмен телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт та таяп қалды. Жалпы бүгін бағдарламада сот сараптама институтының жалпы қызметіндегі мәселелер жөнінде біраз мәселелердің Күләша Салбекқызымен анығын айттық. Сізге көп рахмет айтамыз. Иә, сіздермен бірге болған анығында қоғам саяси бағдарламасы және оның жүргізушісімен Нұрсұлтан Нұрсейіт. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Анығын айтайық.